Шетел жаңалықтары. Израиль билігі Газа секторында халықты жаппай қыруды тоқтату қажет. Израильдің әрекеттері геноцидпен бірдей. Біріккен ұлттар ұйымының жоғары соты осылай деп мәлімдеді. Израиль күштерінің тоқтаусыз шабуылдарынан өңірдегі елді мекендер түгел қираған. Салдарынан 2 миллионға жоқ палестиналық үйлерін тастап босып кеткен. Оның үстіне ауа райы күрт суытып, аймақтағы ахуал одан бетер шиеленісе түскен. Сондықтан Израиль Газадағы әскери операцияны дереу тоқтату қажет дейді аталған ұйым. Таяу шығыста қарулы қақтығыс басталғаннан бері 26 мыңнан астам палестиналық қаза тапқан.